Саламатсыздар ма, қалдарыңыз қалай? Онлайн сабағымызға қош келдіңіздер. Көріп отырғандарыңыздай, бүгінгі тақырымымыз бұлқылдақ денелер немесе ұлулар. Бұрынғы оқулықтарда білесіздер, бұлқылдақ денелер немесе малиоскалар деп оқығанбыз. Яғни жұп-жұмсақ денеге қолға ұстайтын болсақ, жұп-жұмсақ, сол себепті бұлқылдақ денелер деп атаймыз. Қазір енді ұлулар деп жүре білесіздер оқулықта. Жалпы осы ұлулардың құрылысындағы ерекшелік және ұлылар типіне жататын кластарының өкілдері, табиғатта адам өміріндегі маңызы. Осы турасында толықтай танысатын боламыз. Ендеше сабағымызды бастайық. Жалпы ұлылар, бұлқылдақ денелер немесе моллюскалар деп атаймыз деп айттық. Көбінесе денесі жұмсақ, екі жақты симметриялы. Денесі екі жақты теңдей бөлінеді деген сөз. Екі жақты симметриялы. Денесі үш қабаттан тұрады. Омыртқасыз жәндіктер, яғни денесінде қаңқасы жоқ, омыртқасыз жәндіктер. Әрине жәндік деп атаймыз. Бұлардың денесі бастан, тұлғадан және аяқтан тұрады. Көріп отырсыңыздар, міне. Құрылысына келетін болсақ, бас, тұлға және аяқтан тұрады. Денесі үш бөліктен тұрады. Бас, тұлға, аяқтан тұрады. Бас бөлігінде не орналасқан? Бас бөлігінде міне көзі, қармалауыштары бар бас бөлігінде. Ал тұлға бөлігі міне қарап отырсаңыздар, денесінде тұлға бөлігінің үстіңгі жағында міне бақалшағы, ал тұлғаның өсіндісі бар мына, тұлғаның терінің өсіндісі міне жұқа. Көріп отырсыздар ғой. Тұлғаның өсіндісін шапанша немесе мантия деп атаймыз. Және тыныс алу тесігі бар. Ал енді аяқ бөлігі, ең алғашқы аяқ міне ұлуларда пайда болды. Ұлулардағы болған жаңалықтың бірі қозғалу мүшесі аяқтың пайда болуы. Ол бір. Екінші қараңыздаршы, мына тұлғадан өсіншісі деп айттық, шапанша деп айтамыз немесе мантия деп айтамыз, яғни тұлғаның өсіншісі. Енді бұның ерекшелігі бар, осы мантия менен тұлғаның арасында қуыс болады. Оны шапанша қуыс немесе мантиялық қуыс деп айтамыз. Бұл қуыстың мынандай ерекшелігі бар, мынандай қуыс бар. Қарап отырсаңыздар, бұл қуысқа үш тесік бірдей ашылады. Яғни көбінесе қарап отырсаңыздар, зәр шығару жүйесі, жыныс тесіктері және артқы шектің аузы, яғни аналитик тесіктері бірдей осы шапанша қуысқа қарай ашылады, мантия қуысқа ашылады. Немесе былайша айтсақ болады, қуықтың қызметін атқарады деп айтсақ та болады мантиялық қуыс, яғни зәр сақтайтын, уақытша керексіз заттарды сақтайтын орын. Және айттық, міне ең алғашқы аяқ ол ұлыларда пайда болды, қозғалатын аяқ пайда болды. Бұлқылдақ денелердің жалпы жер бетінде 130 мыңға жуық түрі бар. Көбінесе теңіздерде, суларда кездеседі, құрлықта да кездесетін түрлері бар. Біз оларды үлкен жақтан ұлулар типін үш класқа жіктейміз. Көбірек таралған бауыр аяқтылар. Аяғы бауырында орналасқан, көріп отырсыздар, бауыр арқылы аяғын сүйретіп бауырында орналасқан. Бұлардың өкілі үлкен тоспа ұлуы, кіші тоспа ұлуы, жүзім ұлуы, жалаңаш шырыш, қошқар мүйіз. Айтуға болады бауыр аяқтылардың өкіліне. Ал қос жақтаулылардың өкіліне міне қарасаңыздар, қос жақтаулы. Енді қараңыздаршы, бауыр аяқты мен қос жақтаулының айырмасы не екен? Қос жақтауларда не жоқ? Бас жоқ. Көріп отырсыздар ғой, басы жоқ. Сондықтан қос жақтаулардың денесі екі бөліктен тұрады дейміз, яғни тұлғадан және аяқтан тұрады. Басы болмайды қос жақтауларда. Енді қосшақтаулардың өкілі айғұлақ, көбінесе мысалға береді, тестерде көп кездеседі білесіздер. Және тағам ретінде пайдаланатын ұлулар мидия, устрица, бұлар тағамдық ұлу ретінде, кемеқұрт, гербешок, сынаша ұлу, міне бұлардың барлығы қосшақтаулардың өкілі болып саналады. Ал енді бас аяқтылар, демек аяғы қармалаушының қызметі, яғни аяқтың да қызметін атқарады қармалаушылар. Сондықтан бас аяқтылар деп айтамыз. Енді бас аяқтылардың бауыр аяқты мен қос жақтаулылардан айырмасы не дейтін болсақ, бас аяқтыларда бақалшақ бар ма екен? Әрине бақалшақ жоқ. Яғни сыртын қаптап тұратын бақалшағы жоқ. Бұл бір екеуінен қарағанда айырмашылық осы. Бұлардың өкілі сегіз аяқ, калмар, каракасия болады. Енді біз қараңыздар, осы әрқайсы ұлулармен танысатын боламыз. Енді бақалшақты ұлулар, бақалшағының формасы үш түрлі формада келеді екен, яғни бақалшақтың құрылысы үш түрлі болады екен. Бірінші, қозғалмалы тақташа түрінде.
Sağıt türünde de aysak da bulat. Bunlar köbinesi sağıtlı bakıldak denilir. Yani ulularının köne türleri. Ertede payda bolgan ulular. Osu bakalçaktı sağıtlı türde bolat eken. Al ekinci türü. Osu bakalçaktın ekinci türü. Olu koş şaktau nemesi eki jaktau türünde. Koş şaktaulu nemesi eki jaktau türünde deyimiz ne? Eki jaktau aşılat. Köbinesi koş şaktaulular. Osu eki jaktau türünde bolat bakalçağı. Al üçüncüsü yemek nemesi buralgan tütük tärizde. Buralgan tütük tärizde. Nemese mina karab olsanızlar misal, ya koşkar müzik tärizde nemese buralgan tütük tärizde bolup keledi. Buğan köbinesi bir taktalılar, bawır ayaktılar, bulardın bakalçağı osunday formada bolup keledi eken. Demek bıkıldak denilerden bakalçağı osunday üç türlü formada boladı. Yani taktaşa türünde, eki jaktau türünde, yemek nemese buranda türünde boladı. Енді бұқылдақ денелердің қан тарату жүйесі ашық қан айналым жүйесі. Біз болтық құрттарда ең алғашқы қан айналым жүйесі пайда болды дедік. Ол тұйық қан айналым шеңбері деп айттық, бір шеңбердің бойымен айналады дедік. Ал ұлуларда қан айналым жүйесі ол ашық қан айналым жүйесі. Ашық қан айналым жүйесі деп отырғанымыз қан бүкіл дененің қуысына қарай құйылады. Яғни бір орыннан айланбайды. Яғни дене қуысына құйылып отырады. Енді бұлардың жүрегі әр қалай болады? Кейбіреуі 2 бөліктен тұрады жүрегі, ал кейбір ұлулардың 3 бөліктен тұрады. Мысалы, бауыр аяқтылардың жүрегі 2 бөліктен тұрады екен. Яғни, бір құлақша, бір қарыншадан тұрады. Құлақша дейміз, жүрекше деп атаймыз, е? Бір құлақша, бір қарыншадан тұрады екен. Ал қос жақтаулар мен бас аяқтылардың жүрегі 3 бөліктен тұрады. Яғни, 2 құлақша немесе 2 жүрекше, бір қарыншадан тұрады деп айтамыз. Жүрегі 3 камералы деп айтамыз. Сондықтан егер тестте келетін болса, ұлулардың жүрегі неше қуысты дейтін болсақ, 2 немесе 3 қуысты деп белгілейміз, 2 немесе 3 қуысты. Солардың ішінде бауыр аяқтылардікі 2 қуысты, қос жақтаулар мен бас аяқтылардікі 3 қуысты деп айтамыз. Енді қанның түсі көгілдір, яғни бас аяқты ұлулардың қаны көгілдір түсті болып келеді екен. Асқорту жүйесі. Енді асқорту жүйесі біршама жақсы жетілген. Қарап отыратын болсақ, мына жерден ретімен айтайық. Ауыз. Ауыз қуысы. Ауыз қуысынан кейін тішелер, өкке тішелер бар. Әсіресе бауыр аяқтыларда тістің қызметін атқаратын өккілері бар. Өккілер деп отырғанымыз етті тілдері деп айтсақ та болады. Мысалы білесіздер, ұлулар жапырақтарда немесе көкөністерде өсімдіктердің денесі жапырақтарына шығып алады да, оларды тістермен кертеді білесіздер, иә? Шөптермен қоректенеді. Міне осы өкке тістері үгітеді былайша айтқанда. Үгіту қызметін атқарады. Одан кейін жұтқыншақ, өңіш, сосын қарын, ал қарыннан кейінгі барып міне ішек жолдары, аш ішек. Бұл жерде орталық ішек, бұл жерде бауыр бар. Бауыр. Ас қорытудың ең үлкен орталық безі бауыр, ең алғашқы ұлуларда пайда болды. Жаңалықтың екіншісі. Ұлуларда бірінші болған жаңалық аяқтың пайда болуы, ал екіншісі міне бауырдың пайда болуы. Демек асқорту орталығы бауыр деген сөз. Одан кейін тікшек, тікшектің кеңейген бөлігі ана тесік арқылы қорытылмай қалған ас қалдықтар сыртқа шығарылады. Сондықтан ұлулардағы болған жаңалықтың бірі асқорту безі, яғни бауырдың пайда болуы. Зәр шығаруы. Енді зәр шығару деген қарап отырсаңыздар, бүйрек зәр шығару қызметін атқарады. Бұл жерде бауыр аяқтыларда бір бүйрек болатын болса, бас аяқтыларда 2 бүйрек. Бір немесе 2 бүйрек бар деген сөз. Бүйректі білесіздер, қан құрамындағы улы заттарды сүзеді, сүзгі қызметін атқарады, яғни зәр сүзіп, зәрді шығаруға қатысады. Бас аяқты ұлулардың көзі көбінесе әр қалай болады екен. Мысалы, бас аяқтылардың көз құрылысы күрделі болып келеді бас аяқтыларда. Көз күрделі болып келеді. Ал енді суда тіршілік ететін ұлулардың көзі қармалаушының түп жағында орналасады. Суда тіршілік етеді. Мысалы, бас аяқтыларда суда тіршілік етеді. Олардың көзі, яғни қармалаушының түп жағында. Тоспа ұлу, тағы басқа ұлулардың. Ал енді бауыр аяқтылардың ішінде де. Ал енді құрлықта тіршілік ететін ұлулардың көзі ол қармалаушының ұшында орналасады екен. Көріп отырсыздар ғой. Қармалаушының ұшында орналасады. Міне осындай көзінің орналасуының өзі бір ерекше. Суда тіршілік ететіндерге қармалауыштың түбінде, ал құрлықта тіршілік ететіндерге қармалауыштың ұшында орналасады деген. Жүйке жүйесі, қараңыздар, жүйке жүйесі көбінесе түйінді жүйкелерден тұрады. Жүйке түйіндері. Түйінді жүйкелерден тұрады.
Bırak bas ayaklarda olsa tüyündü jükörlerden bir günün mıy kalıptaskan, şemirçekti basında mıy kalıptaskan bas ayaklı ularda bilesiler 8 ayak, kalmar, karakasiyalarda mıy payda boldu. Yani jükö talçıklarının jinaktalından mıy payda boldu deyip aytamız. Köbeyüü, köbinese ululardın köbeyüü dara jınısты jene koş jınısты. Koş jınıstılardı biz germafroidtler deyimiz. Дара жынстыларга кош жактуу уулуулар менен бас аяктуу уулуулар, алар дара жынстуу уулууларга жатат. Булардын аталыктары бөлөк, аналыктары бөлөк деген сөз. Энди осы дара жынстылардын өзү дамуу ар калай болот. Мисалы, түрленип дамуу. Жумуртка дер нәсил эресекке айналат. Туура дамуу жумурткадан бирден эресек уулууга чыгат. Мисалы, бас аяктуу уулуулар туура дамыйды. Жумурткадан жас уулуу өзүнө окшош жас уулуу пайда болот. Ал Koşakta ular türlenip damıydı, jumurtka, sosun der nesil, sosun barıp eresek, eresek ağızağa aynaladı. Türlenip damıganın özünde de şala türlenip damı. Al endi, koş jınıstılar, mısalı bauır ayaktı, bauır ayaktılarga ne jatat dedi, bilesizlerge bauır ayaktılarga. Tospaulu uları, ülken tospaulu, kişi tospaulu, koşkar, müyüz, jalana, şırış, mine bulardın barlıq koş jınıstı, germafroidti boladı. Bunlardan bir erekşeligi aykaspalı jol men oruktanadı. Yani aykaspalı jol konjugatsiya. Yani özünde atalık analık jıns bezderi bolgan men, jıns müşeleri bolgan men özüne özü oruktandırmay. Yani kelesi bir atalık ben iki ulu birin biri yani aykaspalı jol men oruktandıradı. Şimdi solardın bir ökülü retinde yani bir klası bauır ayaklı Bukuldak denilir, bauır ayaklılar deyip oturduğumuz ayağı bauırında oranlaşan, sonunda sürüyüp kozgalat bauır ayaklı, bayağı jılcıydı. Yani bunların erekşeli köbinesi, kayda kezdeseydi degen sorak bolat bilesizler. Yani tüyürtek, jumurşak, köylderde jene toğandarda mekendeydi degen. Al endi çalçık uluğu, tospa uluğu, koşkar müyüz, bayağı ağatın sularda kezdeseydi. Biz onlarda tek kana bayağı ağatın sularda kezdestiredi degenimiz. Jüzüm uluğu, jüzümdükte kezdeseydi. Жүзүмдүктө. Ал жалаңаш сырыш бау бакшаларда кездешет. Жалаңаш сырыш бау бакшаларда кездешет. Эмне үчүн жалаңаш сырыш деп аталат дейтин болсок, буларда бакалчагы денесин толук жаппайды. Бакалчагы өтүп көзгө көрүнбөйт деп айтсак да болот. Сол себепти буларды жалаңаш сырыш деп айтабыз. Негизинен паразит. Көбүнесе жеңеги зыянкес. Өсүмдүктөрдүн зыянкеси, бау бакша өсүмдүктөрдүн зыянкеси ким десе, биз жалаңаш сырышты айтабыз. Энди улуулардын көбүсү сууда кездешетиндери. Желбизек аркылы тынсалат, бирок сууда тиршилик этсе де тоспа улуу өкпөмөн тынсалат экен. Үткөн ал сууга кайтады. Ар кез суудун бетине чыгып алады да, бир терең тынстап алып, кайтадан сууга кирип кетеди. Мине осылайша өкпөсү менен тынстап отурады. Сууда тиршилик эткен мен үлкөн тоспа улуу өкпө аркылы тынсалат. Кош жынысты Koş şaktaulu keşirinizdir. Koş şaktaulu ulular, koş şaktaulu degeni bilemiz, eki jaktau var ya. Osu koş şaktaularda ne jok, bası jok. Sonuktan da mına köbinese koş şaktauların ökülü retinde ayğulaqtı köbinese testte berip koyat bilesizler. Ayğulaqtın kanday müşesi jok deyip olsa, bası bolmağanan keyin, oda tili de jok. Jutkunçağı da jok deyip aytamız. Endi erekşeligi teñizlerde kezdeset, muhittarda teñizde tuşu su koymalarında kezdestiremiz biz. Koş şaktauularda Bunlardan mağızlı bir ökülü, jene ayğulaqta aytıq. Eki jaktauı var. Bunlardan köbinese bas bölgü joyulup ketkendikten tek tulga jene ayaktan gana turadı. Denesi eki bölgüden turadı. Tulgadan jene ayaktan gana turadı. Bunlardan bir ayağı karap otursaŋızdar erekşeligi bar. Bas bölgü joyulup ketken denesi tek tulgadan gana ayaktan turadı. Al bas bolmaktan onun tili de jutkunçağıda bolmaydı. Ауызы аяғының үстіңгі жағында орналасқан. Ауызы аяғының үстіңгі жағында орналасқан бір ерекшелігі кіру сифоны бар. Яғни суда планктондар, ұсақ ағзалар осы кіру сифон арқылы кіреді және шығу сифондар арқылы керексіз заттар шығады. Яғни аналитиктің қызметін атқарады деп айтсақ болады. Шығу сифондары сондықтан бұларда сифондары бар. Улулар қайсы дейтін болсақ, біз қос жақта оларды айтамыз. Кіру және шығу сифондары бар. Және де айттық Bunlardan ağızı ayağının üstünkü jağında ornalaşkan. Jene bularda tüyüstürgüş pılçık etleri var. Tüyüstürgüş pılçık etleri boladı.
bir ерекшелігі. Енді басы болмағандықтан тілі және жұтқыншағы болмайды. Асып бірден қайда түседі дейтін болсақ, өңешке түседі. Сонымен бірге айқұлақ арнаулы сезім мүшелері болмайды, желбезек арқылы тыныс алады. Сезім мүшелері жоқ, желбезек арқылы тыныс алады. Енді бұл жерде қарап отырсаңыздар, яғни дернәсі балықтың желбезегінде тіршілік ететін қосшақты алу, ол айқұлақ. Айқұлақтың дернәсі балықтың желбезегінде тіршілік етеді. Яғни уақытша баспана, баспана ретінде квартирант дейміз, яғни балықтың желбезегінде уақытша тіршілік етеді. Сонда біраз уақыт жүреді, 2 немесе 3 ай. Одан кейін барып, ересек түрге айналғаннан кейін жерге суға түседі да, сосын барып ірі қосшақтаулы айқұлаққа айналады. Сондықтан дернәсі балықтың желбезегінде тіршілік ететін қосшақтаулы ұлу қайсы десе, біз айқұлақ деп айтамыз. Енді қосшақтаулылардың өкілі Мидия австрийса, бұлар тағам ретінде пайдаланатын қосшақтаулылар. Тағам ретінде пайдаланатын адамдар. Гербешок немесе айдаршақ дейміз. Бұлардың ерекшелігі бар. Қарап отырсаңыздар, бұл қосшақтауларын ашып тұрады. Теңізде мысалы құм қиыршықтар осы кіреді ішке қарай. Сол кезде өзінен перламутр деген зат бөледі. Сол құм қиыршықтарды жемшікке айналдырады. Мынандай меруетке айналдырады. Жемшік деп отырғанымыз мерует, яғни қымбат маржандар мысалы меруетке айналдырады. Сондықтан осындай бір ерекшелігі бар. Енді білесіздер, әсіресе Орта Шығыста арабтар осы көбінесе осы айқұлақтарды теңіздерден сүзіп алып, немесе арнаулы бір құстар бар білесіздер, иә? Теңіздің астына кіріп, сүңгіп осы жемшіктерді алып шығады, солардың арасында меруеттерді алады. Бисос жіптің көмегімен төсемекке бекініп отырушы тіршілік ететін қосшақтаулы ұлу дейтін болсақ, оны сынаша ұлу деп атаймыз. Міне, бисос деген жіп, қарап отырсаңыздар, осының көмегімен бір орында отырғышы тіршілік ететін қосшақтаулы ұлу, ол сынаша ұлу болып саналады. Осы бисос деген жіп енді былайша айтқанда хитиннен тұрады, қатты. Бұларды енді медицинада да қолданылады, жаңағы ағзаны тігу үшін пайдаланады. Кеме құрт кемені теседі. Бұл да қосшақтаулы ұлулар, қарап отырсаңыздар, үш көрік кемені тесіп, бұрап кемені тесуге тесіп жіберетін, сондықтан да оларды кеме құрт деп атаймыз. Жалпы енді қосшақтаулардың өкілі түсінікті ғой. Гербешок немесе айдаршақ дейміз. Тағамды ұлулар үстірісі мидия, айқұлақ, кеме құрт, сынаша ұлу, міне бұлардың барлығы қосшақтаулардың өкілі. Енді басаяқты ұлулар, басаяқты ұлулар деп отырғанымыз, міне қармалаушылары аяқтың қызметін атқарады. Сондықтан да басаяқты ұлулар деп айтамыз. Бұлардың енді осы денесі ірі ұлулар деп айтсақ болады. Ұзындығы 18-20 метрге дейін жетеді. Осы қармалаушылардың ұзындығының өзі, мына қармалаушылар ұзындығының өзі 18 метрге дейін жетеді екен. Енді осы қармалаушылардың ені 20 сантиметрге дейін жетеді екен. Қармалаушыларында көптеген сорғыштар орналасқан. Міне сорғыштар бар. Біз филисосты білеміз, иә, шаң соратын филисос. Яғни шаңды сорып алады. Дәл сол сияқты осы сорғыштар күшті. Яғни керекті заттардың қорегін немесе басқа нәрсені қармағанда, ұстағанда осы қармалаушылар арқылы сорып алады. Жабыстырып алады екен. Көбінесе теңіз мұхиттарда кездеседі. Жылдам реактивті қозғалады, баяу қозғалатындар да бар. Басаяқты ұлулардың өкілі калмар, каракасия, сегіз аяқ. Басаяқты ұлулар. Бір ерекшелігі бар, бұлар көбінесе өте жылдам реактивті қозғалады, әсіресе калмар мен каракасия жылдам қозғалады. Біз осы басаяқтыларды үлкен жақтан бауыраяқтылар, күрек аяқтылар, енді күрек аяқтылар деп айтамыз, осы басаяқтыларды. Басаяқты бұлқылдақ денелердің өкілі калмар. Калмарға кіретін болсақ, бұлардың бір ерекшелігі бар екен. Көзі күрделі көзді, яғни адам көзіне оқсас болып келеді. Және бұлардың екі жағында екі көзі, бір көзі бір затты көре алады екен. Сондықтан екінші көзімен екінші затты көре алады деген сөз. Сондай бір ерекшелігі бар. Және жылдам қозғалады, сағатына 50 шақырымға дейін жылдамдықпен қимылдай алады екен. Реактивті тәсілмен қозғалады деп айтамыз. Енді каракация. Каракацияны қарасаңыздар, бұлар тағам ретінде де пайдаланады адамдар. Бір ерекшелігі,
Bular kumun tübünde jasırınıp jat. Yani kumdu bürkü arkalı kumun içinde jasırınıp jatkan şayandardı kumdan çıkaradı. Sol arkalı onlar da aulap jeydi. Osunday adispenin yani özünün koruyegini ustap jeydi. Сегіз аяқ енді бұл жыртқыш деп айтсақ та болады. Қармалаушылар өте жақсы жетілген, күшті 8 қармалаушылар бар. Сондықтан да 8 аяқтар деп айтамыз. Бұлардың мынандай ерекшелігі бар. Сиялы сұйықтар шашат, жауына қорғану үшін сиялы сұйықтығын шашат. Және бұларды сиқырлап ұйықтатуға болады. Яғни қармалаушыларды жоғары қаратып, басын төмен қарай салбыратып, қармалаушыларды жоғары қаратып қоятын болсақ, бұл 8 аяқ дереу ұйқыға кетеді екен. Бұл бір ерекшелігі, яғни сиқырлап ұйықтатуға болады деп айтсақ болады. Енді 8 аяқтың сорғыштары өте күшті. Оның әрбір сорғыштарында 100 дана сорғыштар болады екен. Сондықтан да көбінесе жыртқыш қоректенеді. Яғни 8 аяқтар осы қармалаушылардың ұзындығы 18 метрге дейін жетеді. Ірі болады және күшті болады. Жалпы енді тақырыбымыз осы. Біздің бүгінгі тақырыбымыз ұлулар типі. Осы ұлулар былқылдақ денелер дейміз немесе малиоскалар деп атаймыз. Олардың құрылысындағы ерекшеліктер, осы ұлулардағы болған жаңалықтар, ұлулар типін үлкен жақтан үш класқа бөлдік, яғни бауыр аяқтылар, қосжақтаулылар, бас аяқтылар. Олардың өкілі және ерекшеліктері, маңызы, енді табиғатта адам өміріндегі маңызы дейтін болсақ, көбінесе осы бұқылдақ денелер экологиялық тепе-теңдікті сақтайды деп айтсақ болады. Суларда кездеседі, қоректік орталық өзінен ұсақ ағзалармен қоректенеді. Және кейбіреуін адамдар тағам ретінде пайдаланады, әртүрлі мақсатта пайдалануға болады, бақалшақтарынан түрлі бұйымдар жасайды, тағы басқа. Бір сөзбен айтқанда, мысалы, кейбір зиян келтіретін ұлулар бар, ол жалаңаш шырыш, мысалы, бау-бақша, зиян кестер деп айтсақ болады. Енді мына сұраққа толықтай жауап беретін болсақ, онда бұл сабақты толығымен түсіндік деп айтсақ болады. Бірінші, денесі жұмсақ, үш қабатты, екі жақты, симметриялы, көп жасушалы омыртқасыз жәндіктер кімдер? Бұлқылдақ денелердің ерекше қатпарлық қабатын не деп атаймыз? Бұлқылдақ денелерде ғана кездескен асқорыту мүшесі не? Бұлқылдақ денелердің қан тарату жүйесі бақалшағы екі жақтаудан тұратын бұлқылдақ денелер. Тағам ретінде қолданатын бұлқылдақ дене, бауыр аяқтылар, ұлулар, олардың өкілдері, қос жақтаулы бұлқылдақ денелерде болмайтын мүше не? Бас аяқты ұлулардың ерекшеліктері. Ұлулардың буылтық құрттардан негізгі айырмасы қандай? Тағамда пайдаланатын қос жақтаулы ұлу бұлқылдақ денелердің табиғатта маңызы. Егер осы сұрақты толығымен жауап табатын болсақ, онда бұл сабақты түсіндік деген сөз. Жақсы, онда келесі сабақта кездескенше аман сау болыңыздар. Сіздерге сабақ түсінікті деп ойлаймын. Міндетті түрде кері байланыста болыңыздар.